Атырау облысының Құрманғазы ауданына қарасты Жұмекен ауылында көрнекті ақын мемлекеттік әнұранымыздың авторларының бірі Жұмекен Нәжімеденовке еңселі ескерткіш орнатылды. Ақиық ақынның есімін ұлықтау аудан орталығында өткен Жұмекен тану конференциясында ұласты. Салтанатты шараға қаламгердің туған туыстары, ақын жазушылар, сенат депутаттары қатысты. Атырау облысы Құрманғазы ауданына қарасты бұл ауылға Жұмекен Нәжімеденовтің есімі 1995 жылы берілген болатын. Себебі ол осы өңірде дүниеге келген. Қазір ауылдық округтің 3000-нан аса тұрғыны бар. Олардың қай-қайсысы болса да әрбір қазақстандықты жігерлендіріп, патриоттық сезімін оятатын әнұранымыздың авторларының бірі жерлестері Жұмекен Нәжімеденов екенін зор мақтаныш тұтады. Ақынның жақұт жырлары мен отты өлеңдері олардың өміріне ерекше дем беріп, өскелең ұрпақтың саналы болып ержетуіне үлкен ықпал етуде. Бұл ауыл әлі алға қарай да өсет. Осы жердегі жас ұрпақтар осы Жұмекен ағамызға еліктеп, ақын болуға, елдің бір үлкен президенті болуға талпынып жұмыстар жасап жатыр. Тау тұлғалы Жұмекен Нәжімеденов ескерткішінің салтанатты түрде ашылуына жан жақтан ағылып келген зиялы қауым өкілдері көптеп қатысты. Ақынның көзін көріп қызметтес болған, сыйласып сырақтарысқан үзеңгілес әріптестері ескерткішке гүл шоқтарын қойып, естеліктерімен бөлісті. Сол ұлылықтың қадырын жаңа ғана білгендейміз, жаңа ғана сезгендейміз. Ескерткіш бұдан да басқа болса екен, Атырауда болса екен, Алматыда болса екен, Астанада болса екен деп ойлаймыз. Жұмекен ауылы өзінің атына сай. Мұнда ақының атындағы мектеп, саябақ бар. Енді мінекей еңселі ескерткіш те орнатылды. Болашақта Жұмекен ауылында ақынның өмірі мен шығармашылығына арналған мұражай бой көтермек. Онда ақынның туындылары мен өмірінен сыр шертетін құнды жәдігерлер қойылмақ. Батырбек Қуандықұлы, Өнербек Жаңабаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атырау.